Жасай халықаралық медицина орталығының Қазақстанда үш бірдей бөлімі бар. Бірі Астана, екіншісі Алматы, ал кейінгісі үшінші мегаполисте орналасқан. Үшіншісінің ашылғанына жылда толмапты. Әйтсе де осы аралықта халық сұранысына ие болып үлгірген. Тіпті шығыс медицинасын іздегендер еліміздің өзге қалаларынан да келуде. Халықтың сұранысы екіншіден мынау ұлтқа жақын мемлекет, мынау қазіргі мемлекеттің талабы сапалы медицинамен бірге қол жетімді сапалы медицина беруді ойлаймын. Сондай ақ бүгін Абай атындағы орталық кітапханада ұлт саулығы халықтың байлығы ретінде үлкен кітаптың ашылу болайын деп атыр. Бұл үш кітаптың негізгі мазмұндамасы өзіміздің өмір тәжірибемізбен бірге біте қайнасқан мынау жастарға кейінгі ұрпақтарға тәрбие ретінде өзім түйген ойларымды, қанатты сөздерімді бір кітап жинақ қылдық. Атағы кенге жайылған Жасай орталығында қатерлі ісік пен ашық өкпе ауруынан басқасына ем табылады. Клиниканың негізін қалаушы бас дәрігер Жасан Зекейұлының айтуынша, мұнда күніне 40-қа жуық науқас келіп тіркеледі. Ал бүгін ем қабылдаушылар жағдайын тек дәрігер емес, депутаттар да сұрады. Түркістан облысының Созақ ауданынан келдім. 2009 жылы қатты ауырып қалдым. Кәдімгі инсульт алып, мынау оң қолым, оң аяғым істемейді. Тілім көрінбеліп қалған, басқасы тағы да инсульттың әсерін білесіңдер ғой. Міне содан осы кісіні естіп Алматыға бардым. Алматыда 2009 жылдан бастап осы кісі қолына алды, содан әлі келатырмын. Клиникамен танысқан билік өкілдері арнайы келісімге келіп, көпбалалы аналардың тегін емделуіне мүмкіндік алды. Яғни қалалық Нұр Отан партиясынан көмек сұраған жандар енді халықаралық медицина орталығына жүгіне алады. Айта кетейік, орталық айына бір көпбалалы ана мен ардагерлерді емдеуге келісім берді. Жалпы 15 жылдан бері жұмыс жасап келе жатқан Жасайдың бұл мұқтаж жандарға көрсеткен кезекті көмегі. Бізге партия филиалына көптеген азаматтар келеді, оның ішінде әл ауқаты әлсіз, жағдайы нашар отбасылар келеді. Солардың емделуге қаржысы жетпей жатқан болады. Сондай азаматтарға біз бірге сіз боп, біз боп, қоғам боп осыны қолдап, оларды емдесек. Жасай бағындырған белестің бұл бір парасы ғана. Сондай-ақ бұл күні клиниканың бас дәрігері туындыларының тұсауын кесті. Көпшілікке қатарынан үш кітап ұсынған Жасан Зекейұлы еңбектерінде түрлі тақырыпты қозғаған. 200 беттен тұратын басылымдардың бірі кейінгі ұрпаққа өсиет болса, қалғандары шығыс медицинасының қыр-сырын қамтыған. Назерке Күбасова, Ерлан Бексаидов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.